саяси жаңғыру, елдегі конституциялық реформалар азаматтық қоғамның дамуына, демократиялық процестерге қалай ықпал етпек? Менің бүгінгі бастамаларым өте ақымды. Айрықша мәні бар тарихи оқиға, жаңарған құжат. Ата заңға енгізілген өзгертулер сайлау жүйесіне, билік пен бұқараға не береді? Конституцияға өзгеріс кіргізілетінің басты бір себебі қоғамдағы қарым-қатынастардың өзгеруі. Адам құқы басты құндылық. Азаматтардың бостандығына баса мән беріледі. Бізде конституциямыз өзгерді халықтың осы референдумына қатысу дауыс беруімен. Президенттік басқару, парламент рөлі, билік өкілеттілігіндегі түбегейлі өзгерістер, елді басқару ісіндегі халықтың рөлі. Бүгінгі күні конституциялық реформа емес, ол президент Тоқаев 19-шы жыл келгеннен басталды. Әділетті Қазақстан құрудағы бірегей бастамалар, жаңа кезеңге бастаған жүйелі де тың өзгерістер. Сәтті саяси реформа, сәтті саяси институттардың жұмысы экономиканы жандандыруға септігін тигізді. Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев 2022 жылдың көктемінде жасаған жолдауында елдегі саяси реформаларды одан әрі жаңғыртуды, билік тармақтарын түбегейлі өзгертуді, азаматтардың мемлекеттісіне белсене араласуына жол ашуды тапсырған еді. Бұл үшін ең алдымен конституцияға бірқатар өзгертулер мен толықтырулар енгізу қажет болды және бұл бастамалар көп ұзамай жүзеге аса бастады. Менің бүгінгі бастамаларым өте ауқымды. Бұл бастамалар еліміздің саяси жүйесі мен әкімшілік аумақтық құрылымын едәуір өзгертеді. Оны жүзеге асыру үшін конституцияның 30-дан астам бабына өзгеріс енгізу қажет. Сондай-ақ жылдың соңына дейін тағы 20-дан астам заң қабылдау керек. Ата заңға барынша жаңа сипат қажет болды. Ең бастысы, бұның бәрі азаматтардың талап тілектеріне сай және тек қоғамның мүддесі үшін жасалуы керек. Сондықтан бұл өзгерістерді жүзеге асыруға конституциялық құқық саласының мамандары, ғалымдар, білікті заңгерлер, сарапшылар, парламент, мемлекеттік органдардың өкілдері, қоғам белсенділері жұмылдырылды. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес арнайы жұмыс тобы құрылды, қызыл талқылау жүрді. Эпицентр деген сөз бар. Латын сөзінен эпицентр деген. Гректер де айтады, сөйтіп эпицентр деп, ол адам болу керек. Біз мысалы, ол жерде мемлекеттің мүддесін қорғау керек деп көп айтамыз. Әрине, ал бірақ та оның ішінде ең алдымен мемлекетті құратын ол адам. Біздің азаматтар. Сол азаматтардың мүддесін, содардың жағдайын жақсарту. Ең алдымен факторларды айтсақ, адамның дауысы естілу керек. Суперпрезиденттік басқару үлгісінен президенттік республикаға түбегейлі көшу, билік өкілеттігін қайта бөлу, парламенттің рөлін күшейтіп, оның мәртебесін арттыру, елді басқару ісіне халықтың қатысу мүмкіндігін кеңейту, азаматтардың құқықтарын қорғау тәсілдерін жеткізу. Бұл түбегейлі өзгертулерді талап ететін негізгі әрі маңызды бағыттар. Шынын айтып кету керек. Реформа ол бүгінгі күні конституциялық реформа емес. Ол президент Тоқаев 19-шы жыл келгеннен басталды. Сол кезден келгеннен кейін осы конституцияның принциптарын айтып жібергенде бәріне түсініктеме болды. Біз сондай әділеттік мемлекет құрайықшы деп, эффективтік мемлекет, әділеттік қоғамға тырмысайық дегеннің өзі ол біздің конституцияның ең принциптарында жатқан нәрсе ғой. Әділеттік, бостандық, теңдік деген. Ол бүкіл анау Франция революциясына өткен, Америка революциясына өткен соң конституциялық кіргізген осы принциптар. Соның бүкіл демократиялық мемлекеттен конституциялық кіргізген осы принциптар. Өткен адамның құқығы деген сол. Бәр азамат тұрмысынан соған тұрмысады. Әділеттікке, теңдікке, бостандыққа. Қазақстан тәуелсіздік тарихында екі конституцияны қабылдады. Алғашқысы 1993 жылдың қаңтарында, екіншісі 1995 жылдың тамызында мақұлданды. Алайда соңғы жылдары елде қалыптасқан саяси, экономикалық, әлеуметтік ахуал, елді дүрліктірген қаралы қаңтар оқиғасы елдегі саяси жүйені, конституцияны түбегейлі өзгертіп,
Бейлік пен бұқара арасындағы байланысты жетілдіруге баса назар аудару керектігін көрсетті. Жалпы қаламдық өзгеріске байланысты, әлемдегі болып жатқан жағдайларға байланысты, қоғамымыздағы әлеуметтік экономикалық саяси жағдайлар белгілі бір бағытын өзгертеді. Кей жағдайларда олар өніп жатыр, көбейіп жатыр дейміз, сондай қарым-қатынастар көбейіп жатыр. Сол қарым-қатынастарды бір ретке келтіретін, өзара тәртіпке келтіретін бұл заң. Сондықтан бұлар белгілі кезеңде, қоғамның дамуының белгілі кезеңінде басты заңымыз қоғам мен мемлекеттің арасындағы шарт болып табылатын конституцияға өзгертулер мен толықтырулар енгізу мұқтаждығы туындайтын жағдай бар. Көп жағдайды айтып жатады, неге осы біз көп енгіземіз, конституция тұрақты болу керек қой деп. Дүниеде ешқандай зат тұрақты емес. Даму бар жерде ол көбейеді, ұлғаяды, қандай да бір өзгеріс болады. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев негізгі заңға өзгертулер мен толықтырулар енгізу жобасын жүзеге асыру үшін бүкіл халықтық референдум өткізу туралы жарлыққа қол қойды. Себебі бұл құжаттың халық болашағы үшін айрықша мәні бар еді. Сондықтан басты заңға енгізілген өзгерістер елдің мақұлдауымен шешілуі тиіс еді. Осылайша 2022 жылдың 5-ші маусымында референдум өтті. Елдің басым көпшілігі бұл бастамаларға қолдау білдірді. Онда енгізілген түзетулер артынша ақпарат құралдарына жарияланды. 60 пункт дейміз, сондай осы мөлшері, сондайға өзгерістер болып жатыр. Ол енді аз емес, біз айтамыз 30-35% конституцияның өзгерді деп, біз жаңа Қазақстан деп неге айтып жатырмыз. Біреудері айтып жатыр, ой неге сондай өзгеріп жаңа конституция алу керек. Мысалы, адам оның құқығы, оның қалай қорғау керек, оның бәрі ол баптар үлкен бір бөлімде, басты бөлімдерде ол қалды, ешқашан оны өзгертіп, ешқандай өзгерістер көп болған жоқ мысалы. Сол үшін мен жәнегене айтып кеттім, федеративтік Германия Республикасын айтып кеттім. Ол жерде қанша дамыған мемлекет болса да, оларда 400-ден астам өзгерістер болыпты. Оларда, мысалы, дамыған мемлекет болса да, осы уақытпен бірге жүру керек, өзгерістер болды. Елдің негізгі заңына өзгертулер мен толықтырулар енгізу тәжірибесі әлем елдерінде кездесетін жағдай. Дамушы және дамыған елдерде де заман талабына сай басты заңына өзгерістер енгізіліп отырады. Себебі бұл түзетулер тек ілгері басу үшін, қоғам үшін, халықтың болашағы үшін қажет. Кезген мемлекетте саясат басымдыққа ие ме, әлде экономика басымдыққа ие ме деген пікірталас әрқашанда болған. Бұл жалпы бірінші жылдар бойы жалғасып келе пікірталастардың бірі. Бір мемлекеттерде, мысалы, саясат басымдыққа ие болса, экономика тежеледі дейді. Біреулер айтады, жоқ, экономика басымырақ бірінші, одан кейін барса саясатты реттеу керек дейді. Жалпы негізінен көптеген, мысалы, ғылыми зерттеулер болсын, жаңағыдай көптеген экономист ғалымдардың, онымен қатар жаңа саясаттанушылардың зерттеулеріне үңілсек, онда мынандай тенденция байқалады. Негізінен, шын мәнісінде, экономиканың сәтті болуы үшін, экономикалық реформалар сәтті болуы үшін саяси институттар жақсы жұмыс істеу керек. Осы тұрғыдан келген кезде, сәтті саяси реформа, сәтті саяси институттардың жұмысы экономиканы жандандыруға себеп болады дейді. Ата заң құқықтық жүйенің негізі. Саяси жаңғырусыз елдегі экономикалық, әлеуметтік реформаларды жүзеге асыру мүмкін емес. Ал енді басты заң билік пен бұқараға не береді? Саяси жүйе қалай өзгереді? Қоғамда қандай өзгерістер орын алады деген сауалдарға тоқталсақ, ең алдымен адам құқығына баса назар аударылмақ. Сот жүйесі өзгеру керек. Ал енді міне сотқа жүгініп, сот дұрыс қарамай жатса, конституцияға сәйкес келмейтін нормаларды пайдаланып жатса, онда адамдар қайда барарын білмейді ғой. Сот айтты, бітті деп. Енді мысалы конституциялық сотты құрып жатырмыз. Конституциялық сотқа әр азамат осылай құқым бұзылды деп өз барса, сот та ертен байқап жүреді. Иә, енді конституциялық кеңестің орнына конституциялық сот құрылады. Бұған дейін бұл органға жекелеген азаматтар тікелей жүгіне алмайтын. Енді тәртіп өзгерді.
азаматтар конституциялық құқықтары шектелсе және өзге инстанциялардан нәтиже көрмесе осында шағымдана алады. Жалпы конституциялық бақылау моделіне келетін болсақ, бұл екі модельде жүзеге асырылады. Біреу австриялық модель дейміз, екіншісі американдық модель деп аталынады. Яғни біз жаңағы алғашқы 1995 жылы конституцияны қабылдаған кезде француз моделінің бір сәтті озық тұстарын алған болатынбыз. Сол бойынша конституциялық кеңес деген нысанда құрылды. Франция мемлекетінде де конституциялық кеңеске барлық азаматтар жүгіне алады. 2010 жылға дейін біздікі сияқты болды. Міне сондықтан бұл институт жетіліп келе жатыр. Ал енді конституциялық сот әлемдік мемлекеттерді алып қарайтын болсақ, 70-ден астам пайызында конституциялық сот болыпты. Азаматтар шағым артып келетін. Адам құқы жөніндегі ұйымның да мәртебесі ата заңда бекітілді және оның құзыреті кеңейді. Конституциялық кеңесте егер де 7 мүше жұмыс жасаған болса, қазір конституциялық сотта 11 судья қызмет атқаратын болады. Жалпы конституциялық бақылау органының қалыптасу жолы бұл әлемдік тәжірибеге сәйкес ерекше болып табылады. Конституциялық кеңесте енді біз білеміз, екі мүшені сенат депутаттары тағайындайтын, екі мүшені мәжіліс депутаттарының атынан ұсынылып тағайындалатын, екі мүшені президент және төрағасын президент тағайындайтын. Ал енді қазіргі конституциялық соттың құрылымына келетін болсақ, үш судьяны парламенттің сенат, үш судьяны парламенттің мәжіліс депутаттарының дауыс беру арқылы тағайындалады, және төрт судья президенттің тағайынымен қызметке тағайындалады. Төрағаны президент тағайындайды. Конституциялық сотта парламент пен президент жасақтайды. Ол ең алдымен тәуелсіз, объективті, дербес әрі бейтарап шешілетін орган. Бұрын онша омбудсмен туралы біздің азаматтар білмейтін еді. Енді осы соңғы президенттің жариялаған біраз ұсыныстарын бойынша қазіргі кезде бізде осы шағымдар өсіп жатыр. Былтыр мысалы 2500-дай шағымдар алдық. Ал биыл мысалы 3 айдың ішінде 2000-дай шағымдар бізде уже түсті. Әлем елдерінде адам құқығын қорғау жөніндегі ұйымдар беделді институттар санатына жатады. Мысалға, батыс елдерінің айтпағанда шағын Армения мен Қырғызстан елдеріндегі ұйымдарда 100-ден астам білікті маман істейді екен. Ал Қазақстанда республика бойынша 13 ғана адам істейді. Бұл құқық бұзушылық тыйылмай тұрған Қазақстан халқының саны үшін тым аз. Сондықтан өңірлерде өкілдіктер ашу маңызды. Бұл өз кезегінде аймақтардағы әділеттілікті қамтамасыз етуге ықпал етуі тиіс. Яғни, ең бастысы азаматтардың бостандығы мен конституциялық құқықтарын қорғау тетіктері барынша күшейтіледі. Енді адам құқығын қорғайтын өкіл ол да шырылдап айтып жүреді, мынау былай дұрыс болды, бірақ та ондай өкілеттігі тағы жоқ болды. Конституциялық статусы да болмады деп айтуға болады. Енді бөлек бап осы адам құқығын қорғайтын өкілге сондай статус берілді, конституциялық статус. Ол да конституциялық сотқа жүгіне алады, айта алады. Сөйтіп бәрі мысалы жағдайда қарап отырса, ол ертен, сіз айтасыз ғой, қандай өзгерістер болады. Ол адамның құқығын қорғауға арналған, адамның әлеуметтік жағдайы болсын, экономикалық жағдайын басқа жағдайға да ол келтіреді. Қазақстан күні кешеге дейін өлім жазасын қолдануға тыйым салып келген еді. Оның орнына қылмыскерлер өмір бойына бас бостандығынан айырылып келді. Әрине, оны қоғамның бір бөлігі қолдады, енді бірі қарсы болды. Алайда жаңа өзгерістерге сай Қазақстан ату жазасынан бір жола бас тартпақ. Кейбір жағдайларда қолдануға болады деп алдында біз солай айттық. Мысалы 2001 жылдың басында сондай ратификация жасағанда сөйтіп айтып кеттік. Осы соғыс кезінде сондай пайдалануға болады. Статистика қараймыз, басқа жағдайларға қараймыз. Дамыған мемлекеттерде жоқ. Бар мемлекеттерде осы қылмыстар азаймайды екен.
ату жазасы тек терроризм, асқан жауыздықпен жасалған қылмыстарға, жаппай қырып-жою қаруын қолданғандарға, соғыс тәртібін бұзғандарға, бейбіт тұрғындар мен тұтқындарды өлтіргендерге, әскери жағдай кезінде геноцидке барғандарға қолдану қарастырылған еді. Енді еліміз оның бәрінен бас тартты. Себебі ата заңда адам жанын алуға ешкімнің құқығы жоқ деп нақты көрсетілді. Заңға жүгінген азамат та, заң бұзған адам да ерекше назарда болады. Әсіресе, абақтылардағы азаптау жағдайларына жол берілмеуі тиіс. Бұған дейін ондай істермен сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес агенттігі айналысып келсе, енді онымен бас прокуратура айналысады. Тұнда ол мемлекет дейміз, құлаға сол мемлекет дейміз, е, оның бәрі де конституциялық принциптерінен басталған нәрсе. Бірақ іске асыру керек болатын, соған тырмысу керек болатын. Содан шыққан әділетті Қазақстан деген, жаңа Қазақстан деген содан шығып тұрды. Өйткені халық ол бәрін біліп отырды, айтты, біз қолдаймыз мына конституцияны. Екінші республика деген ол мынау өзгерістердің институционалдық өзгерістер. Заң түрде өзгертетін. Осындай өзгерістер мынау парламенттік жүйеге тұрмысайық, сол жаққа қарай кетейік. Президенттің өзінің күшін сол жаққа қарай берейік те, парламенттік бақылау күшейтсін. Есеп комитетін соған бағындырғанның өзі де халықаралық тәжірибе. Ең маңызды есеп қой, қайда кетеді ақша, қалай өтеді. Оның бәрі де өзінің орнын конституциялық өзгерістер тапты. Мемлекетті басқару жүйесінде бірқатар өзгерістер күтілуде. Қазақстан супер президенттік формадан бас тартып, тиісінше парламент пен мәслихаттардың рөлі күшейеді. Конституцияның өзгеруі болашақта еліміздегі бірнеше факторлардың нақты жүйе ретінде айқындай алады. Бірінші, еліміздегі заң үстемдігін орнату. Заңның үстемдігін орнату деген жалпы еліміздегі әрбір азаматтың тең құқыққа ие болуы. Яғни әрбір еліміздегі азамат қызметіне, дініне, діліне, ұлтына қарамай тең құқыққа ие болу керек. Мемлекет басшысының жақындары мен туыстары да билік лауазымдарға, ұлттық компанияларға, квазимемлекеттік секторлардағы басшылық қызметтерге тағайындалмайтын болды. Бұның бәріне заңнамалық тұрғыда тыйым салынды. Президенттің партия құрамынан да шыққаны белгілі, және бұл әкімдерге де қатысты болмақ. Непотизмға жол бермейтін бапта өте мықты деп айтамын. Непотизм дегеніміз ол туыс, жора, мысалы жақын, соларды жұмысқа тарту, одарға ерекше бір содарға әрекет жасау, жағдай жасау, ол непотизм. Ол непотизм болса, онда мемлекетте енді ешқандай даму болмайды. Сол үшін осы президент өзі өз-өзінен бастап жолдауында айтып кеткені, сол үшін сол жолдауға біз қарап ол өте дұрыс деп, мысалы өзгеріс, ол да үлкен бір өзгеріс деп айтамын. Парламентте жаңа партиялар пайда болуы тиіс. Енді оларды тіркеу рәсімі де едәуір жеңілдейді. Президент оларды тіркеу шегін 4 есеге, яғни 20 мыңнан 5 мың адамға дейін азайтқан жөн дегенді айтқан еді. Ал партия құруға бел байлаған азаматтардың бастамашыл тобының ең төменгі шегі 1 мыңнан 700-ге дейін төмендеуі керек. Партия болу үшін көп-көп оған талаптар қойылған көп. Оны құру үшін өте қиын болатын. Сол үшін қазір партия құруда жеңілдетіп жатыр. Өйткені бір адам жүгіріп өзі пікірін айтуға ол да оңай емес жеткізу үшін. Ал енді ұйым боп сол партияның атынан бір әлеуметтік топтың мүддесін қорғайтын болса, ол да жақсы ғой. Ол үшін партиялар көп болу керек. Мемлекет басшысы жаңа Қазақстанды құру ісі адал әрі саяси бәсеке болуын қамтамасыз етуден басталатынын айтқан еді. Сондықтан партияларды институционалдық және ұйымдастырушылық жағынан дамытуға жағдай жасау қажет. Мысалға сайлау жүйесін алатын болсақ, жалпы еліміздегі енді аралас сайлау жүйесі енгізілді. Осы сайлау жүйесіне сәйкес елімізде әрбір азамат тікелей сайлау жүйесімен, яғни бір мандат сайлау жүйесімен сайлануға құқыққа ие болды. Ал енді бұрынғы жүйе бойынша бізде тек қана партиялық сайлау жүйесі болған, яғни бүгінгі таңда әрбір аймақ кем дегенде өзінің бір депутатын тікелей сайлауға қатыстыруға мүмкіндік алады.
жаңғырған конституция қос палата құзыретіне де өзгерістер алып келмек. Мысалы, күні кешеге дейін мәжіліс заң жобаларын қарап, оны сенатқа жолдайтын. Ал бұл палата заң жобасын қабылдамаған жағдайда құжат кері қайтарылатын. Енді заң жобаларын тек мәжіліс қабылдайды, сенат тек мақұлдайды. Ал заң жобасына қатысты түпкілікті шешімді бірігіп отырып қабылдайды. Болашақта мәжілістің 70% партиялық жүйемен сайланатын болса, 30% тікелей халықтың өзін-өзіне сыну арқылы, өзінің кандидатын сыну арқылы сайлауға қол жеткізе алатын болады. Екінші кезекте, мәжіліс мәслихат депутаттарында да үлкен өзгерістер бар. Мысалға, облыстық мәслихатқа жасақталатын депутаттық корпустың 50% партиялық жүйемен сайланатын болса, ал 50% тікелей бір мандатты сайлау жүйесімен сайланатын құқыққа ие болады. Ал енді аудандық мәслихаттардың депутаты тікелей өзін-өзін ұсыну арқылы сайлау жүйесімен ұсына алатын болады. Егер олар үмітті ақтамаса, өкілеттілігін мерзімінен бұрын тоқтатады, мандаты кері қайтады. Сондықтан оларға ел сенімін ақтау маңызды. Қазақстанда жағдай саяси партиялармен қатар жағдай аудандық, ауылдық, аймақтық деген ерекшелік бар. Яғни Қазақстан 20 аймақтан тұрады қазір уақытта. Бұл 20 аймақ деген 20 әртүрлі келбет. 20 аймақтың экономикалық жағдайы, әлеуметтік жағдайы, саяси жағдайы әртүрлі. Олардың 20 аймақтың бүгінгі көтеріп отырған мәселестері түрлі. Соған байланысты мынау жаңағы аймақтың, оның ішінде мысалы жағдай, облыстың, оның ішінде қаланың, шағынған ауданның мұң мұқтажын ол жердегі жалпы жағдайды, ол жердегі тұрғылықты халық біледі. Сол себептен ертең жаңа сайланған кезде жаңа кандидат сол жерде мысалы ұсыныс жасағаннан кейін ертең соны сұралады. Сол себептен жаңағыдай мынау мажоритарлық жүйе негізінен жаңағыдай бірнеше жылдар бойы талқыланып жатқан пікірталастың мысалы нәтижесі. Яғни біз тіпті мәжілістің өзінде мысалы жаңағыдай жартылай мажоритарлы, жартылы пропорционалды жүйенде институтында есептейміз. Себебі біз толығымен пропорционалды болдық, бірақ жаңағыдай аймақтық ерекшелік, аймақтық дауыс деген болу керек, соған байланысты біз жаңағыдай не істейміз, өзгеріс жасадық. Әкімдерді тағайындаудың жаңа тәсілдері енгізілмек. Енді өңір басшыларын өңірдегі барлық мәслихат депутаттардың мақұлдауымен баламалы түрде тағайындау жоспарлануда. Президент облыс, қала, елорда әкімі лауазымына кем дегенде 2 үміткер ұсынады. Ал облыстық, қалалық, аудандық депутаттар олардың бірін таңдайды. Яғни ел сенім артқан тұлға басшы болады. Келешекте ауыл әкімдері сияқты қала, аудан басшыларын сайлау арқылы тағайындау жоспарлауда. Соңғы 5 жылдың өзінде мысалы Франция мемлекеті, Люксембург мемлекеті, Австрия мемлекеті, көптеген жаңағыдай тіпті мысалы посткеңестік елдердің өзінде Шығыс Еуропаның көптеген мемлекеттері өздерінің конституциясына өзгеріс енгізді. Не себептен? Оның бірінші себебі бар. Біріншіден бұл көптеген конституциялар, ол мысалы жаңағыдай екінші дүниежүзілік соғыс аяқталғаннан кейін көп жаңағыдай қабылданды ғой. Мысалы Жапонияныкі болсын, біздікі мысалы кеңес одағы құлдырағаннан кейін. Бірақ енді қараңыз, бүгінгі 30 жылдың ішінде әлем өзгерді. Бүгін әлемдегі жаңағыдай қарым-қатынас, әлемдік экономика, әлемдік саясат, әлемдік жалпы күш, әлемдік институттар барлығы өзгерген. Қазақстан осылайша жаңа саяси реформалардың негізін қалауда. Ата заңда айрықша атап өтетін маңызды өзгерістердің бірі ел байлығына қатысты норма екенін айта кету керек. Нақты конституция енгізілген жаңалықтардың бірі еліміздегі жер, су қойнауы, жер асты байлықтары, табиғи дүние байлықтарының барлығы бүгінде халықтың меншігіне өтті. Бұл өте үлкен тарихи маңызы бар қағида деп айтсақ болады. Конституцияға енгізілген өзгерістер саяси жаңғырудың соңғы сатысы емес. Алда онда енгізілген толықтыруларға сай жаңа заңдар қабылданады, жаңа ережелер енеді. Бұның бәрі елдің саяси архитектурасын түбегейлі өзгертуге бағытталған маңызды қадамдар. Ұлттық құрылтайда президент айтып кетті ғой. Мына референдум қабылданғаннан кейін жұмыс басталады. Өзгерту керекпіз. Жаңа парламент келу керек. Парламенттік бақылау. Ол бақылаудар заңдарды өзгерту керек. Тырмысу керек. Әлгі келіп қалған мына 2 стандарттар бастап отырғаннан кету керек. Жұмыс көп алдында сол жұмыстың бәрін әлі реттеп
өмірді жақсартуға тұрмысы керек. Конституцияға енгізілген түзетулер тәуелсіз Қазақстанның жаңа парағын ашуда. Бұның бәрі екінші республика. Жаңа Қазақстан құрудағы маңызды белестердің басы ғана деуіміз керек. Ал бұл өзгерістер тек саяси жаңғыруға ғана емес, экономикалық, әлеуметтік дамуға, рухани, бір сөзбен айтқанда жаңа кезеңге, жаңа дәуірге жол ашуы тиіс.